Баршаңызға сәлем достар, сіздермен қайып берген Жадыра. Бүгінгі видеода өзімнің кезекті практикалық жұмысымды көрсеткім келіп тұр. Мен оны осындай инфографика түрінде жасадым. Неге қарап отырсаңыздар, әдемі осындай переходпен шығады. Егер де мына тұрған инфографика сіздерге ұнап жатқан болса, онда міндетті түрде лайк басып, өздеріңіздің пікірлеріңізді комментарийге қалдыра кетіңіздер. Және де каналыма тіркеліп отырыңыздар. Бұдан басқа менің көптеген практикалық жұмыстарым бар. Барлығын көру үшін описание бөлімінде тұрған PowerPoint деген плейлисттің сілтемесіне өтсеңіздер болады. Ал енді жұмысымызды бастайық. Қазір мен жаңа парақ ашайын мына жерде. Парақ аштым. Мышканың оң жағын басып, формат фона деген таңдаймыз. Мына жерде цвет деген жерден бір более кішкене ашықтау қара түсті таңдайық. Давайте осыны таңдайық. Енді вставка фигуридан прямоугольники деген мына жерде өзі бір 9 ғана фигура тұр, соны мынау ең соңғысын аламыз. Үлкен қылып сызып алады. Енді осыған плюс 4 бұрышты фигураны әкеп сызамыз. Ал оны былайынан айтамыз да, мына екі ұшына әкеліп орналастырамыз. Кішкене ұзында болайын. Енді осы екі фигураны біріктіретін боламыз. Астында фигураны басамыз. Одан кейін кітіріл батырмасын басып отырып, мына екінші фигураны үстінен басамыз. Енді мына жерде формат фигуры дегенге барамыз жоғарыда. Осы жерде объединить фигуры деп негенінде шығып тұр. Осыны ең соңғысына вычитание дегенге барамыз. Сол кезде бізге осындай фигура шығатын болады. Мінекей. Көріп тұрсыздар. Енді мына жерде вид деген жерден сетка дегенді қояйын. Бізге қазір керек болады. Мінекей. Неге сетканы қойдым? Өйткені мына сызық мына сеткамен әдемі бірдей болып тұру керек. Әне бір қисайып кетпеу үшін. Енді осыны копировать етеміз, ставить етеміз и оны былай әкеп жанына қоямыз. Тағы вставить етеміз, айналдырамыз. Оны былай әкеп қоямыз. Кішкене бір үстіне астыңғы фигураның үстіне кішкене мінгестіріп қоямыз. Мінекей достар, барлық фигураны қойып шықтым. Енді кішкене бір ұзақтау уақыт кетеді, потому что барлығы енді әдемі болу керек. Неге мына сетка дегенді қойдым? Қарап отырсаңыз, ең соңғы қойған және ең бірінші қойған фигуралар осы сызықпен әдемі болып, мынау үстіңгі сызықтары әдемі тура келуі керек. Енді әдемі көріну үшін, сол үшін мына сетка дегенді қойып, мына сызықтармен келтіріп отырдым. Қазір енді уже сетка дегенді алып тастай берсек болады. Енді бұдан бірінші фигураға барайық. Формат фигуры деген таңдаймыз. Осы жердің контур фигуры дегеннен нет контура деген таңдайық. Ал заливка дегеннен мысалға мына түсті таңдайық. Және оған эффект фигуры деген жерден тен қоюға болады. Енді ортасындағын таңдайық. Сол кезде үстіңгі жақтарына кішкене тен берілді. Енді келесі фигураны дәл солай нет контура дейміз. Осы жолы нет контура дейміз. Заливка фигурыдан мына таңдаймыз. Эффект фигуры дегеннен тен береміз кішкене. Дәл солай басқа түстерді бояп шығатын боламыз.
мінекей барлық фигураға әдемі түстерден беріп шықтық. Енді кезекте вставка значки дегенге барамыз. Бұл интернет арқылы жүзеге асады. Бұл жерде біз қазір түрлі значоктарды алатын боламыз. Бұл жерде әртүрлі тақырыптарға арналған көптеген значоктар бар. Астына қарай түсіп отырып көре берсеңіздер болады. Мысалға, мынау шетінде кішкене домалақтар. Осыны басамыз. Мысалға, біріншісі белгіленді. Екіншісі белгіленді. Так. Үшіншісі бізге общий жетеуі керек. 4. Қазір жетеуін белгілеп. Ал. Давайте. Енді ставить деген батырманы басамыз. Сол кезде мына жерге жетеуі бірге қойылады. Бұның размерін қазір келтіреміз. Қазір мына жерде формат графического элемента деп тұр. Осы жерден заливка рисунка дегенге барамыз да, аппақ түске бояп алайық. Енді әрқайсысын жеке-жеке әр фигураның үстіне әкеліп қояйық. Әрине размері үлкен, қазір бәрін бірге келтіреміз. Мінекей. Жерге қоятын көрінбей қалар. Ол тоже көрінбей қалады қазір. Мінекей. Мына мысалы біреуін белгілеп аламыз мышканың сол жағымен. Енді Ctrl батырмасын басып отырып, келесі значоктарды осылай белгілеп аламыз. Енді мынау шетіндегі 4 шетіндегі дөңгелектерді қозғау арқылы көлемін кішірейтеміз. Барлығын бірге белгілеп алған кезде барлық значоктардың көлемі бірге ауысады, бәрі бірге жылжитын болады. Енді мынау екеуін біз түстерін қанық түске бояйық. Қазір өткен мынау екі неден олардың түстері көрінбей қалады. Екі фигураға қойсақ. Мінекей, түстердің көлемін барлығын келтіріп алдық, значоктарды қойып алдық. Енді текст жазатын боламыз. Так. Инфографика. Қазір енді мен текстқа аса тоқталғым келіп тұрған жоқ. Өйткені текстті қалай жазу керектігін барлығы біледі деген ойдамын. Мына жерде мен сандарды 60 деген размерде алдым. 60 деп тұр, және де олардың түсін мына фигуралардың түсімен сәйкестендірінде, бірақ текстті шрифтің Times New Roman қылымда түсін ақ қылып 14-ші шрифтпен ғана жаза бердім. Және енді келесі жұмыс, мына жерде мынау значокты мышканың сол жағымен белгілейміз. Одан кейін Ctrl батырмасын басып отырып, бұның астындағы фигураны белгілейміз. Мінекей екеуі белгіленді. Енді Ctrl-G батырмасын басамыз, сол кезде екеуі бір фигураға айналады. Қозғалған кезде екеуі бірге қозғалады. Хотя мынау екеуі мысалы біріккен жоқ, қозғасаң значок басқа жерде, фигура басқа жерде тұр. Сол үшін осылай барлық фигура мен значоктарды біріктіретін боламыз. Енді сол жақ шеттен үшінші слайд тұр. Біздің жасап жатқан осының үстіне мышканың оң жағын басып, дублировать слайд дегенді таңдаймыз. Мінекей дәл осы слайд көшірілді. Енді бұл емес, біз үшінші слайдқа барамыз қайтадан. Бұның барлығын деп осы үшінші слайдты кішірейтеміз де. Мына жерде тұрған текстті текстті белгілеп алайық та. Бұның барлығын сол жақ шетке ысырамыз. Ал мына жақта текстті белгілеп аламыз да оң жақ шетке ысырамыз. Енді мынаның әрқайсысын әр жаққа қарай жібереміз. Осылай сыртына, барлығын сыртына шығарып тастаймыз. Мінекей сыртына шығарып тастадық. Мінекей ештеңе қалған жоқ. Енді осы үшінші және төртінші слайдты Ctrl батырмасын басып отырып белгілеп аламыз. Мінекей екі бет қызылы белгіленді. Енді жоғарыда переходы деген жерден трансформация деген таңдаймыз. Мінекей көрдіңіздер ғой, Давайте үшінші слайдты ашайық. Үлкейтіп, біздің қайтадан көреміз. Вуаля! Мінекей
әдемі бізде переходпен, ой кешірерсіздер, әдемі переходпен неге әдемі осындай бізде инфографика шықты. Мына жерде мысалға мына тұрған сөздердің практикалық жұмыс, жаңа сабақ деген жазулар тұр. Соның үстіне немесе сандарға, немесе мына тұрған значоктарға ссылка қойып, келесі презентацияға өтетіндей жасауға болады. Мысалға қазір для прикол сіздерге көрсетейін. Өтірік бір фигураны қоя салайық, үшбұрыш. Мына жерге 4 бұрыш қоя салайық. Мысалға енді осы екеуін көрсетейін, Мына жерде мысалға бірінші, бір деген номерге барамыз да. Белгілеп аламыз. Вставка, осы жерден ссылка деген тұр. Осыны басамыз да. Мына жерде место в документе деген бар. Соған барамыз. И бізде қай слайд ашылу керек? Мысалға бізде 5-ші слайд ашылу керек. 5-ші слайд белгілеймізде окей дегенді басамыз. Одан кейін екінші цифрға барайық, 2 деген цифрға. Осыған тоже ссылка. Бұл енді 6-ші слайд ашылу керек. Окей дегенді басамыз. Енді үлкейтіп қарайық қазір. Бізге неге? Анау нені көріп тұрсыздар ғой? Мышканы қозғалып жатқан, именно 1-ге барғанда және 2-ге барғанда оның формасы ауысады, Көріп тұрсыздар ғой? 1-ді басқан кезде 3 бұрыш шықты. 2-ні басамыз 4 бұрыш шығады. Мысалға, өстіп әрқайсына сілтеме арқылы басқа да презентацияға өтуге болатындай етіп қоюға болады. Егер сіздерге осы жасаған инфографикам, сіздерге беріп жатқан әрбір кеңесім ұнаған болса, онда міндетті түрде видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар, және де каналыма тіркеле кетіңіздер, себебі алдағы уақытта көптеген осындай қызықты, әдемі әрі креативті көрінетін практикалық жұмыстар шығатын болады. Және де ескерте кететін, осындай практикалық жұмыстардың менде көптеген түрлері бар. Барлығын көру үшін описание бөлімінде тұрған PowerPoint деген плейлисттің сілтемесіне өтсеңіздер болады. Келесі кездескенше сіздермен болған Айтберген Жадыра.